16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, асларына телеарнасының көрермендері. Тікелей эфирде маңызды мәселе бағдарламасы. Бүгінгі хабарымыздың тақырыбы зейнетақы әлеуетіне арналмақ. Бүгін хабарымызды бастамас бұрын сіздерді қонақтармен таныстырып өтейік. Бүгінгі эфиріміздің қонақтары бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры акционерлік қоғамының жұртшылықпен байланыс департаментінің директоры Қадыржан Забих мырза және де бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры акционерлік қоғамының бөлім бастығы Жұлдыз Демесінова ханым. Иә, бүгін өте бір қызық тақырып болайын деп тұр. Шындығында зейнетақы мәселесі әрбір адамды толғандыратын, өз бір көкейінде жүрген мәселе ғой. Шындығында енді бұл зейнетақы мәселесі жеке адамдардың зейнетақысына тоқталмас бұрын, жалпы осы бірыңғай зейнетақы жинақтау қоры туралы, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры туралы айтып өтсек, оның тарихы қайдан басталды, қашан болды, сол туралы біраз айтсаңыз. Енді мына тәуелсіздік алғаннан кейін 90-шы жылдардың басында халықтың жағдайында қиын кезеңдер орын алған елдің бәріне белгілі ғой. Мысалы жұртшылықтың көбі күнкөріс қамымен базарларда жүрді, басқа жақтарда жүрді. Ал мысалға жұмыс істеген адамдардың өздерінде мысалға олардың жалақыларынан ешқандай пайыз аударылып отқан жоқ. Сондықтан 98 жылдың 1 қаңтарынан бастап зейнетақы жинақтаушы қоры құрылды, күшіне енді. Содан бастап міндетті түрде адамның алып отырған жалақысынан 10% зейнетақы қорына жіберіліп отыр. 98 жылдан бастап, 98 жылдан бастап. Және бұл тиімді елдердің арасында Қазақстан осы шараны, осы жүйені бірінші рет енгізді. Бұның пайдасы, жүйелілік пайда болды. Сосын мына сол кездегі нарықтық экономикаға жауап ретінде сол сияқты мынау халықтың енді әр адамның жасы ұлғаяды, қартаяды. Мынау сол кезеңге арналған жағдай белгілі бір қор жинауына содан кейін жағдай соны реттеп отыратын бір жақсы бір қаржылық жүйе қалыптасты. Сол кезден бастап. Енді жалпы сол зейнетақы қорының басынан қандай кезеңдер өтті? Сол 98 жылдан бері қарай. Енді тарих содан кейін басталды. Содан кейін өздеріңізге белгілі 2000 жылдардың ортасынан бастап енді жеке зейнетақы қорлары пайда болды. Жеке қорлар пайда болды. Жеке қорлар пайда болды енді олар. Санын енді тізбелеп атап кету шарт емес дегенмен. Әлбетте. Иә, сол кезде бір сондай бір орын алды ғой. Мысалы оның жақсы жағы да бар шығар, бірақ кері әсер ететін жағы да мысалға ол кезде бір белгілі бір жүйелілік пайда болған жоқ. Адамдар мысалға белгілі бір пайыз үшін, сыйақы үшін мысалға бір қордан екінші қорға өтіп кетіп отырды жаңағыдай. Солай тұрақтылық болмады. Иә, сапырылыс басталды да. Содан кейін бір сондай бір ыңғайсыз орын алды. Содан кейін енді ол әрбір жеке қордың артында белгілі бір мысалға мекеме тұрады, компания тұрады, оның артында қожайындар тұрады. Жеке тұлға тұрады. Ол мысалға шынында да жекенің аты жеке, ол мысалға мемлекет сияқты кепілдік бере алмайды ғой. Ешкімге де. Содан кейін енді елбасы өздеріңіз білесіз, 2013 жылдың қаңтар айында үкіметке, парламентке тапсырма берді жаңағыдай. Осы зейнетақы жүйесін жаңағыдай бір қалыпқа келтіру. Сосын жаңа бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорын құру туралы. Енді содан бастап сол бастамамен бізде мына 2013 жылдың тамыз айынан бастап бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры құрылды. Осының арқасында ойлаймыз, ана мемлекет кепілдік береді халықтың зейнетақы жинақтарының сақталуына. Сондықтан осындай бір, мен ойлаймын, өте бір тиімді шара болды деп ойлаймын. Себебі мемлекет кепілдік бергеннен кейін оны ойлаймын, ол сенімді болады ғой. Иә, сенімді болады, ешқандай алаңдаудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Және ашық болады. Иә, бұндай кепілдік күнде, иә, осындай зейнетақы қорының жаңағыдай бірыңғай жинақтау зейнетақы қоры салымшылардың жаңағыдай бірыңғай базасын жүйеге келтіріп жинақтауға, содан кейін оның сақталуына, жаңағы мемлекеттің кепілдік беруіне әкелді. Бұндай кепілдік беру әлемнің барлық елдерінде бар ма? Әлде біз қандай мемлекеттерде бар? Осы дамыған мемлекеттерге тән нәрсе ма? Жалпы мемлекеттің осындай бір жүйеге келтіріп кепілдік беруі деген осы Қазақстанда алғаш жасалып отқан үлгі ма, жоқ басқа да елдерде бар ма?
Енді көптеген Европа елдерінде мысалы әрине жүйе бар ғой, бірақ кепілдік беретін дүниежүзіндегі жалғыз мемлекет осы біздің Қазақстан Республикасы. Жалғыз мемлекет Қазақстан Республикасы. Енді бұл жерде тағы бір сұрақ туындайды. Ағамыз айтып өтті, яғни 98 жылға дейін осы зейнетақы қоры, бірыңғай зейнетақы қоры құрылғанға дейін бізде белгілі бір жүйе болмаған. Яғни ол кезде халықтың өзінің жалақы алу жағдайына байланысты басқа да себептермен ақша толықтай аударылған жоқ. Сол кезде халықтың зейнетақы жүйесі бірге келмеді. Енді бір сұрақ туындайды. 98 жылға дейінгі жұмыс істеген азаматтар да бар. Олардың зейнетақысы қалай болады? Және сол кездегі жүйе мен қазіргі зейнетақыны, ол кісілер де зейнетақыға шығып жатыр ғой. Сол кездегі зейнетті беру жүйесі қалай болып жатыр? Сол мәселені өзіңізден сұрасақ. Ортақ зейнетақы ғой, бұл жерде айтылып отырған мәселеңіз. Сіздің кеңес одағы кезінде жұмыс істеген азаматтар 98 жылға дейін осы жинақтаушы жүйе пайда болғанға дейін ақша жинаған жоқ. Олар орталықтан жаңағыдай бюджеттен төленіп отыр, қазірге дейін төленіп отыр үкіметтен, мемлекет тарапынан ортақ зейнетақы. Бірақ осы ортақ зейнетақы 98 жылға дейін, 98 жылда кем деген 6 ай жұмыс істеген азаматтарға ғана таралады. Енді бұл ортақ жүйе осы жинақтаушы жүйемен толық алмасады. Және де көптеген осы ортақ жүйе дегеніміз, яғни бұл мемлекет тарапынан төленеді ғой, мемлекет тарапынан төленеді. Бірақ бұл жерде мемлекет мүлдем бұл жаңа сахнадан зейнетақы жүйесінен кетеді деген сөз емес. Яғни осы бірыңғай зейнетақы қоры іске қосылып, жаңа ортақ жүйе істен шыққанмен мемлекет бұдан мүлдем кетеді деген сөз емес. Кетеді деген емес. Себебі мемлекет базалық зейнетақыны төлейді. Және де бюджет есебінен базалық зейнетақы төлейді. Және де оған қоса әрбір жұмыс істеген азамат 10% бар, оның қосымша. Және де екіншісі ол міндетті кәсіптік зейнетақы жарналар дейді. Ол зиянды жұмыстарда бізде енді Қазақстан аумағы өте кең, сондай қазынасы мол, жер байлығы жетерлік қой, сондықтан да бізде көп деген кәсіпорындар бар, өнеркәсіптер бар, металлургия жағындай, мұнай, газ, сол салада. Денсаулыққа зиян жұмыстар, иә? Иә, денсаулыққа. Иә, көп деген. Үкімет 20 шақты түрі бар. Үкіметтің қаулысымен бекітілді ол тізбе. Ол тізбеге жаңағыдай кіреді көптеген мамандықтар. Соларға жұмыс берушінің тарапынан, жұмыс берушінің есебінен 5% қосымша 10%-ға тағы жаңа қызметкердің пайдасына жарна төленіп отыр. Қазіргі таңда 14-ші жылдың 1-ші қаңтарынан бастап осы жарна қосылып отыр. Тағы енді 3-ші деңгей ол ерікті зейнетақы жарналар. Ерікті зейнетақы жарналар енді ол әзірге біздің елімізде онша кең тараған жоқ, сұранысқа емес, бірақ та біз болашақта сеніміз мол, осы саланы дамытамыз деген. Себебі адам ерікті зейнетақы жарналарында жинаса, өзінің жаңағындай базалық зейнетақысы бар, жинақтаған өзінің жинаған ақшасы бар, қаражаты бар. Тағы да міне өзінің ерікті зейнетақы жарналары болса, одан да көп болады. Одан да көп болады. Иә. Сонда бұны былай үшке бөлуге болады ғой. Яғни бұл жерде кейбір адамдарда қате пікір бар. Яғни біз өзіміз төлеген ақшаны ғана аламыз деген. Ол олай емес. Яғни бұл жерде белгілі бір деңгейде мемлекеттің төлейтін ақшасы бар. Міндетті түрде, яғни адамның өзі мемлекет бір жүйеге қойып, міндетті түрде алынатын 10%-дан төленетін ақшасы бар. Және де егер одан да көп болғанын қаласа, одан да егер адам тұрақты түрде салым салып отса, оның зейнетақысы одан да көп болады деген мәселе ғой. Енді тек қана менің емес бұл мәселе. Тек қана маған емес, барлық көрермендерге қызық болып жатқан сияқты. Біздің қазір мына тікелей эфирге телефон соғып жатқан көрермендеріміз бар. Ендеше біз осы сұраққа көңіл бөлсек. Ассалаумағалейкум, сіздер тыңдап тұрмыз. Мен оңтүстік Қазақстан облысы Мақтаарал ауданының тұрғынымын. Менің 6 гектар жерім бар. Ой, бәрекелді. Сол 6 гектар шаруа қожалық Қуаныштың атынан мен пенсионный фонд аударып жатырмын. Налоговыйға төлейім жылда. Сол пенсионный фондтан маған ертең қартайған шағымда пенсия төлене ма, төленбей ма? Жақсы, біз осы кезде тағы бір екінші сұрақты тыңдап жіберсек. Мен Астанадамын. Мен Астанада бір құрылыс компаниясында істеген. Содан 2010 жылдан бері жұмыс істедім де 2016 жылы мен басқа жерге жұмысқа ауыстым. Астана су арнасына. Содан 2015-2016 зейнетақы қорына аударылмапты. Байын жалпы түсінікті болған сияқты. Бұл кісі енді 2 жыл зейнетақыға
қорына ақша аударылмай қалған екен, енді белгілі бір жұмыстың барысымен, басқа да себептермен. Соны өзім аударсам, орын толтырсам бола ма деген сұрақ сияқты. Яғни фирма, өзі жұмыс істеген фирма, яғни мекеме аудармаған, соны мен өзім аударам ба, әлде жолы қалай болады деген мәселені сұрап отыр. Енді әуелі бірінші сұраққа жауап берсек. Яғни жаңа шыпке оңтүстік қазақстан облысы Мақтаарал ауданы. Иә, 6 гектар жері бар екен замандасымыздың. Иә, иә. Өте жақсы. Иә, байы берсін ол кісі, иә. Бұл жерден де бұл боксың сауалына түсінгені, бұл ерікті зейнетақы жарнасы деп аталады ол. Иә. Ол енді қазіргі кезде бізде еліміз бойынша, есеп бойынша ол 40 мыңға жуықтады. Сондай ерікті зейнетақы шоттарының саны. Бұл енді әрине аз, бірақ дегенмен бұл жақсы бастама. Оны ойлаймыз, болашақта көбейеді деп. Себебі бұл ана мына адам өзінің табысын тауып отыр ғой мысалы. Ол 100 мың тап таба ма, миллион тап таба ма, белгілі бір мөлшерін зейнетақы қорына аударып отса, ол өзінің жаңағыдай қамсыз қарттық үшін, жаңағыдай болашақ үшін ол өте тиімді шаруа. Бұнда бір ол өте жақсы. Бір сұрақ туындайды. Бұл кісі енді мемлекеттік жалақыда отырған адам болғандықтан, бұл кісі жүйелі түрде кәдімгі мемлекетте жалақыда отырған адамдар сияқты төлемейді ғой. Бұл енді бір салада бір айда көп табуы мүмкін, бір айда аз табуы мүмкін, әр айда әртүрлі төленеді. Бұл кісінің зейнетақысы қалай белгіленеді? Жеке кәсіпкер ретінде төленіп отыр ғой бұл кісі. Иә, жеке кәсіпкер ретінде. Соның енді ертең зейнетақыға шыққаннан кейін осы төлеген ақшасын әр айда төлегенін ала ма, жоқ әлде соның мөлшері қалай белгіленеді? Бұл қаражат жиналып жатыр шотында. Және де оған күнделікті инвестициялық табыс түседі. Күн сайын. Күн сайын. Және де ол 63 жасқа жеткенде, ер азаматтар зейнеткерлік жасқа жеткен кезде, сол зейнетке шыққан кезде, ол өзінің жаңағы жинақтаған қаражатын алады. Бірақ енді бұл жерде бұл кісінің мен ала алам ба, жоқ болып кетпей ма деген мәселе ғой бұл жерде. Иә. Жаңағы айтып өтті мен әріптесім, мемлекеттің кепілдігі деп. Мемлекеттің кепілдігі бар. Ол зейнетақы мен қамсыздандыру туралы заңның 5-ші бабымен көзделген. Ол жерде мемлекет сол зейнеткерлік жасқа жеткен кезде, сол зейнетке шығу уақытына инфляция деңгейімен оның жинаған жаңағы қаражатымен толықтай төленеді оның зейнетақы қаражаты. Сондықтан да оған қам жемеу керек. Ол сақталады, кепілдігі де бар, ол қаражат күннен күнге көбейіп жатыр, табыс та түсіп жатыр оған. Сондықтан да осындай алаңдайтындай емес себебі жиналып жатыр. Түрінде айта кетсем, мысалы біз зейнетақы жинақтау жүйесі көптен келді ғой, мысалы үш түрлі несі бар деп, түрі бар деп. Сол бойынша қазіргі бізде есеп шоттар еліміз бойынша 10 миллион бірлікке жетті. Ал енді зейнетақы жинақ бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы ақшаның көлемі осы қазіргі есеп бойынша, осы қазіргі күнге дейін 7,5 миллион триллион теңгеден асты. Ал инвестициялық табыс жыл басынан бері 853 миллиард теңгені құрады. Осы жылдың өзінде, жыл басынан бері. Осы жылдың басынан бері. Сонда қарап отсаңыз, мына жаңа кәсіпкер замандасымыз мысалға белгілі бір қаражатын ерікті зейнетақы қорына салады ғой. Сол кезде ол кісінің ақшасы жаңа инвестициялық табыстың есебінен еселеніп көбейіп отырады. Және ол жаңа күн сайын түсіп отырады. Енді күн сайын түскенде мысалға айына, жылына қанша болатынын өзіңіз есептей беріңіз мысалы. Иә, ол күн сайын, яғни еңбегінің сыйақысын мемлекет тарапынан алып отырады деген сөз ғой. Осындай нәрсені мысалға осы кісінің бастамасын басқа да кәсіпкерлер жекелеген. Сондай жеке кәсіппен айналысатындар қолдап жолға қоятын болса? Иә, жолға қоса өте тамаша, жақсы бір шара болады деп есептеймін. Иә, өте жақсы. Енді жаңағы екінші көрерменіміздің сұрағы бар еді. Ол кісінің сұрағы сәл түсініксіздік қоқпаған сияқты, бірақ ол кісінің айтқысы келгені, бұл кісі белгілі бір фирмада істеген, және менің білуімше ол жеке кәсіпкерлер ме екен, жоқ басқа бір мекеме екен, ол мекеме төлемеген. 10% аудармаған. Бұл мәселе заң бойынша қалай реттеледі осы мәселе? Бұл заң бойынша бұл мәселе де реттеледі. Бұл үшін ол кісі мемлекеттік кіріс департаменті, министрлігі сол мекемеге арыз жазу керек. Оған жағдайды баяндап, өзінің толық жаңағыдай себебін нетіп, көрсетіп, сол кезде жаңағы ұйым айналысады. Мекеме салық органдары қадағалайды бұл мәселені, жұмыс берушінің жаңағыдай
аударып тұруын. Яғни бұл кісі сол салық органдарын, яғни құзыретті органдарға өзі баратын болса, соған yeah. өзінің бір осы арыз шағымын айтатын болса, бұл мәселені шешіп бере алады. Шешіп бере алады. Мемлекеттік кіріс департаментіне арыз беру керек. Иә, енді жалпы осы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры туралы мәселе қозғалып қалған екен. Енді сол туралы сұрасақ, қазіргі жаңа өзіңіз атап өткендей, бүгінгі ағымдағы көрсеткіштерді айтып өткен сияқтысыз. Енді жалпы осы бүкіл халыққа енді жалпылама мәлімет болу үшін осы зейнетақы қорына аударылу тәртібі қандай, яғни зейнетақы жарналарының түрі қандай және оның аударылу тәртібі қандай? Бұл жерде енді мемлекеттік қызметтегілер қалай аударады, қарапайым адамдар қалай аударады, соны тағы бір ауыз айтып өтсек. 10% ғой. 10% жаңағы міндетті зейнетақы жарналары әрбір жұмыс істейтін азамат ай сайынғы табысынан 10% мөлшерінде өзінің жеке зейнетақы шотына аударылып отыр. 10% міндетті түрде. Ол біріншісі. Екінші ол жаңағы міндетті кәсіптік. Оған да жоғарыда мен тоқталып өттім. 2014 жылдың 1 қаңтарынан бастап жұмыс берушінің есебінен енді бұл. Бұл жерде жеке адам жаңағы жұмыс істеп жатқан адам емес. Соның жаңа оның басшысы, иә? Жұмыс беруші, яғни мекеме басшысы. Өз мекеменің қаражатынан зиянды кәсіпорындарға байланысты сол 5% тағы құйылып отыр біздің қорға. Оған да жаңағы жеке зейнетақы шот ашылып сол жерде жиналып жатыр ол қаражат. Үшіншісі сол ерікті зейнетақы жарналары. Иә. Сол ерікті зейнетақы жарналарын дамса ол жаңағы яғни ол адамның өзіне байланысты. Егер адам ерікті жарнаны қаншалықты көбірек салса, соншалықты оның зейнетақысы да көп болады деген сөз. Енді осы мәселе шынымен зейнетақы мәселесі барлық халықтың көкейінде жүрген сияқты, тағы бір сұрақ қоюшылар бар. Ендеше осы телефон сұрағына кезек берейік. Ассалаумағалейкум, тыңдап тұрмыз. Менің қоятын сұрағым осы зейнетақы қорын зейнетақыға келген кезде ғана ала ма, или оған бері алуға қандай мүмкіндіктер бар? Және зейнетақы алған кезде де оны қалай бірден бере саламын ба қорды или бөліп берейін ба негіз? Осы сұраққа жауап берсеңіздер рахмет. Жаңа бүкіл халықтың көкейінде жүрген сияқты зейнетақыны ерте ала аламыз ба деген сұрақ болды. Уақытынан бұрын алуға бола ма деген сұрақ. Енді мына зейнетақы жинақтарын мерзімінен бұрын алу мәселесі негізі мынау 2016 жылдың көктемінде көтерілген болатын бұл мәселе. Енді бірақ енді қазір қарап отырсаңыз мен түсінемін енді халықты. Жаңдай алып алғысы келеді деген сияқты. Бірақ енді мына 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап жаңа заң күшіне енейін деп жатыр. Ол заң бойынша жаңдай алынмайды, тек оларға ай сайын төленіп отырады. Жерде қарапайым адам мысалы келтіруге болады мысалға. Мысалға жаңағы жасыл қойған адам болсын, ол 79-да ма 80-нен асты ма мысалға. Қауқары кеткен, иә? Иә, қауқары кеткен адам мысалы оның бір есеп шотында, жаңдай зейнетақы шотында белгілі бір мөлшерде ақша жатыр дейік мысалға. Қомақты көлемде. Иә, 3 миллион болсын, 4 миллион теңге жатыр деп. Енді мына жерде оның бала шағасы болуы мүмкін, басқасы болуы мүмкін. Әже ана ақшаны алайық деп алуы мүмкін де, тұрмыстық қажеттілікке байланысты жұмсап жүруі мүмкін. Ипотеканы жабуға, немесе бір жиһаз алуға, немесе бір зат алуға. Әрине оның бәрі жақсы. Бірақ ар жағын ойлап қарасаңыз, ол баласы мысалы кетіп қалуы мүмкін ертең. Екі айдан кейін бе, үш айдан кейін бе? Атыптың түбінде жаңағы зейнетақының иесі әжеміз түксіз қалады мысалы. Ақшасын қалады, иә. Сондықтан мемлекет осының бәрін ойластырған болу керек. Себебі жаңа бірінші рет мәселе көтерілді, жаңағындай мүмкіндік берілді, бірақ 18 жылдың 1 қаңтарынан бастап тек ай сайын бұл жаңағындай мемлекеттің кепілдігі қамқорлығы. Себебі қалай болған жағдайда да мысалға ана кісі ай сайын жаңағындай тұрмысына жететін белгілі мөлшерде зейнетақысын алып отырады. Яғни ол былайша айтқан кезде өмірінің соңына дейін қаражатпен қамтамасыз етіледі. Яғни ол нан таппай қалатын күйге түспейді деген сөз ғой. Ол осы шындығында бұның өзі біздің мемлекетіміздің елге жасап отырған үлкен жағдайының үлкен бір жанашырлығының белгісі болса керек. Мен осы сөзіңізге тағы бір мысал келтіргім келіп отыр. Негізі ислам тарихын қарайтын болсаңыз, ең жалпы әлем бойынша алғашқы зейнетақы төлеу осы ислам мемлекетінде басталған екен. Осы Омар ибн Әл-Хаттаб екінші халифа, Абу Бәкірден кейінгі пайғамбар ислам қайтыс болғаннан кейінгі екінші халифа Омар ибн Әл-Хаттаб біздің сол сахаба, пайғамбар ислам сахабасы, сол кісі ел басқарып отырған кезде мынандай жағдай болады. Ол кісі көшеде бір осы қауқары қайтқан, күші азайған бір кісіні көріп қалады. Сонда сұрайды, сіздің осындай күйге жетуіңізге не себеп болды деген кезде, менде қазір істейтін жұмыс жоқ,
Мен жас кезде қуатым бар кезде әртүрлі жұмыстарды істедім, сол кезде қаржы таптым, ал қазір ешқандай қауқарым, ақша табуға қауқарым жетпегендіктен осылай қайыр сұрап отырмын дейді ғой. Соны көрген Омар ибн ал-Хаттаб, егер шындығында осылай болатын болса, біздің бүйткеніміз жарамайды. Біз осы сіздердің жас кезіңізде қуаттарыңызды қалай пайдалансақ, қартайған кездерде сізде сондай жағдай жасауымыз керек деп, сол күннен бастап барлық күші қалмаған, қауқары қалмаған, өзінің жастық қуатын елдің еңбегіне жұмсаған жалпы барлық қартайған адамдарға зейнетақы төлеуді қазіргі жүйе сияқты сол жүйені сол заманда бастайды. Бұл енді 700-ші жылдар ғой, былайша айтқанда енді әлем бойынша алғашқы. Иә, жоқ. Біздің ғасырымыздағы, яғни енді ислам мәдениеті алғаш осы ислам тарихы басталған кездер ғой. Бұның өзі әлемдегі ең алғашқы зейнетақы төлеудің алғашқы үлгілері болып есептеледі екен. Сондықтан осы үлгілерден, осы қайнарлардан бастау алған біздің қазіргі мемлекетіміздің де саясаты осы елге деген жанашырлықтың бір үлгісі болса керек. Тағы бір сұрақ туындап тұр бұл жерде. Енді жинақтаушы зейнетақы қорына адамдар ақша аударады ғой. Енді бұл жерде қоғам болғаннан кейін қоғамда әртүрлі адамдар болады. Әлеуметтік жағдайы төмен адам болады, жаңағы мүгедек кісілер болуы мүмкін, басқа да басқа мүмкіндігі шектеулі адамдар болуы мүмкін. Осы зейнетақы төлеуден кімдер босатылады? Және олардың қаражаты басқа, олардың зейнетақысы сол мүмкіндігі толық адамдармен салыстырған кезде аз бола ма, көп бола ма, ол орны тола ма, қалай осы мәселе қалай шешіледі? Енді жаңағы осы босатылады зейнеткерлік жасқа жеткен азаматтар міндетті зейнетақы жарналарын 63-ке толғанда, қазіргі таңда әйел азаматтар 58-ге толғанда, бірақ ол мерзімсіз кезеңдегі екінші топта мүгедектер, сосын жаңағы мемлекеттің тарапынан алып отыр ол әскери қызметшілер. Сол санатта олар, яғни ол енді осы жерде бір сөзіңізді бөліп бір сұрақ қойып жіберейін. Осы әскери қызметшілер жинақтаушы қорға жата ма, жатпай ма? Ол кісілердің өйткені белгілі бір деңгейде зейнетақысына байланысты адамдардың арасында сұрақ туындайды. Олардікі осы мемлекет тарапынан ғана беріле ма, жоқ олар да жинақтаушы қорға ақша қоса ма? Толықтай мемлекеттің тарапынан, бюджет есебінен төленеді. Олардың зейнетақысы мемлекеттік әскери қызметшілердің. Яғни олар жұмыс барысында зейнетақы қорына аудармайды. Қорға ешқандай қатысы жоқ. Олардың қатысы жоқ, аудармайды. Өйткені мемлекет оларды толық жұмыс барысында да, жұмыстан, яғни зейнетке шыққаннан кейін де өздері толық қамтамасыз етеді. Ал енді жаңағы сұраққа аударылайық. Міндетті зейнетақы жарналарынан кімдер босатылады? Яғни 63-ке толған ер адам мен 58-ге толған әйел адамдар бірінші екінші топ. Иә, қазіргі кезде. Ол алдағы жылдарда ол тағы да мемлекеттің саясатына қарай ұлғайып өзгеріп отырады ғой. Сонымен қатар бірінші екінші топтағы мүгедектер дедіңіз? Мерзімсіз босатылады. Сонымен қатар? Сонымен қатар жаңағы әскери адамдар, әскери қызметшілер, сосын тұрақты тұрғылықты жерін ауыстырған, біздің Қазақстан аумағынан азаматтығын мүлдем ауыстырып басқа жерге қоныс аударған біздің азаматтар басқа елге көшкен кезде, олар бұл елде тұрмағаннан кейін біздің зейнетақы жүйемізге мүлдем қатысы болмайды. Енді олар жинамайды, бізде өз қаражатын олар бір елдің жаңағыдай азаматтығын алса, жақсы болған жағдайда болған кезде алып кете алады. Әрине, оның өзінің бір белгілі бір жүйесі бар. Жүйесі бар, иә. Тәртібі бар, заңдылықтары бар, иә. Ішкі істер органдарына барып, адам өзінің бір тағдырына байланысты шетелге көшетін болса, ол өзінің жаңағы сол күнге дейінгі жиналған зейнетақысын өзімен бірге алып кете алады деген сөз ғой, иә. Себебі бұл міндетті зейнетақы жарналары әрбір салымшының өз мүлкі, өз меншігі, оның жеке меншігі қаражат болып табылады. Қосып айтып кететін жағдай, мына біздің бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры сондай өтінішпен келген адамды қарайды ғой, енді міндетті түрде құжаттар дұрыс болса бәрі заңға сәйкес, онда жол ашық. Ал енді өтінішін қанағаттандырмайтын жағдайда ол адамның құжаттары дұрыс болмаған жағдайда берілмейді. Себебі кейбіреулері осы жерде жаңағы миграционный органдарға, көші-қон органдарына хабардар етпей басқа мемлекетке шығып кетіп хабардар етпесе, заңсыздықпен, сол заңды, яғни көшу барысында заңсыздықтар орын алса, ол ақша берілмейді. Ол ақша берілмейді.
дейді. Я, дұрыс айтасыз. Енді жаңағы зейнетақы әркімнің өзінің жеке меншігі дегендей, бұл тікелей эфирде біздің жеке меншік болғанмен, осы бізге хабарласып отқан адамдардың да өзінің белгілі бір құқығы бар. Сондықтан келесі сұрақ кезегін осы хабарласып отқан көрермендерге берсек, біздерге қойылатын сұрақтар легі толастар емес. Ассалаумағалейкум, тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе, мен Ақтау қаласына хабарласып тұрмын. Білгім келетіні, осы үйде бала қарап қалған әйелдер үшін зейнетақы төленеді ме, олар ешқашан жұмыс жасамаса? Немесе жасау үшін салым ашып, салып отыру керек пе пенсионный фондқа? Осы сұраққа жауап берсеңіз. Тағы бір сұрағымыз бар екен, сол енді оларды кешіктірмей қатар-қатар тыңдап көрсек. Келесі сұрақ. Атырау облысында мен 2008 жылы зейнеткерлікке қалғанмын. Сол мына мемлекеттік әлеуметтік қорынан осы жәрдемақы беріледі дегенді естіп едім. Мен соңға барғанмын. Соны маған 2010 жылы сізге төленген 4800 теңге енді сізге тиесілі емес дейді. Бірақ қазіргі осы жәрдемақы маған тиесілі ме, тиесілі емес пе, соны білейін деп едім. Зейнеткерлікке қандай себептермен шықты екен? Бұның ешқандай қатысы жоқ шынын айтқанда қорға. Бұл жерде ана не деген бар, бұл мемлекеттік азаматтарға арналған үкімет. Арналған. Корпорация, мемлекеттік корпорация. Бұрынғы жаңағы ГЦВП дейді ғой. Яғни жәрдемақы ол басқа сала. Саламен, яғни басқа жолмен реттеледі. Енді бірінші сұраққа жаңағы әпкеміздің сұрағы болды. Ақтау қаласынан хабарласқан. Мүлдем жұмыс істемеген сияқты бұл кісі, иә? Мүлдем енді ол кісінің жұмысы бала тәрбиеде болған ғой. Бала тәрбиеде болған. Ол дұрыс ойланып отырғаны. Ол себебі ертеңгі күні мен қалай өмір сүремін деп отыр. Дұрыс, ол дұрыс ой. Жалпы қазір адамдардың осындай ой қалыптастыруы, болашақ жайлы ойлау, ол қалай болады мен қарт. Бұл дұрыс үрдіс дейсіз ғой. Дұрыс үрдіс. Ол ақшасыз енді шыны керек материалдық тұрғыдан да ойлануымыз керек қой. Біз ертеңгі күні бәрімізде тамақ ішуіміз керек. Әркім өзінің болашағына кепілдік бере алмайды ғой. Иә, сондықтан да бұл жаңағы азаматшаның қойып отырған сұрағы өте орынды. Баламен отыр екен, айтып өттік, базалық зейнетақы деп. Мемлекет бұл жерде өзінен міндеттемені алмайды. Мүлдем жұмыс істемеген азаматтарға жаңағы базалық бюджет есебінен төленеді. Бюджет есебінен жаңағыдай мемлекет тарапынан беріледі. Жұмыс істесе де, егер мүлдем жұмыс істемеген, мүлдем жұмыс істелуі жоқ болған жағдайда да мемлекет тарапынан төленетін ең төменгі дәрежедегі зейнетақы бар. Ең төменгі күнкөріс деңгейін 50% мөлшерінде мүлдем жұмыс істемеген немесе жұмыс өтілі 10 жылдан кем болса, ол адамдарға жаңағыдай мемлекеттің зейнетақысы, базалық зейнетақы төленеді. Ерікті зейнетақыны айтып отыр. Бұл кісі енді баламен отырса, мүмкін жолдасы қиып тұрса деген сұрақ қой. Болады. Үшінші тұлғаға жаңағыдай келіп, біздің қорға келіп шарт ашу керек. Шартқа отыру керек. Жеке зейнетақы шоты ашылады. Және де өзіне қалай ыңғайлы ерікті зейнетақы жарналарын аударып отырса болады жолдасы. Болады. Бұл өте бір орынды жауап болған сияқты. Және бұл кісінің бір ұтып тұрған жері, ертең бұл кісінің бала шағасы да сол өзін асырайтын шығар, ол да бір зейнетақыға төленген салым сияқты ғой деп ойлаймыз. Енді тағы бір осы жерде сұрақ туындайды. Бұл кісі енді өзіне ашу, яғни өзінің зейнетақысы туралы ойланып жатыр ғой. Енді мынау зейнетақы қорын кәмелетке толмаған балаларға ашуға бола ма? Бізде қазір көп жағдайда зейнетақы қорын ашу деген нәрсе жұмысқа тұрумен ғана есептеледі, сонымен ғана елестетіледі. Ал әлі кәмелетке толмаған, мүлдем жұмысқа тұрмаған баланың атынан зейнетақыны қорға ашу мүмкін бе? Енді бізде қазір бұл ерікті зейнетақы жарналары 2016 жылы мысалы еңбекке жарамды азаматтар деп атаймыз ғой, мысалы оның ішінде 15 жас және одан да жоғары мысалы. Жалпы саны шамамен 9 миллиондай адамды құрайды. 9 миллиондай адамды құрайды. Соның ішінде 7 миллионға жуық адам зейнетақы жүйесіне белсенді түрде араласады. Оланды балаға мысалы асыраушысы мысалға несі ерікті зейнетақы жарнасын ашып жаңағы аударып отыруға болады әрине. Яғни бұл мүмкін нәрсе, иә? Мүмкін. Енді тағы бір сұрақ туындайды. Жалпы зейнетақыны салып отырғаннан кейін оның мөлшері қаншалықты, ол қаншалықты өсіп жатыр, жаңағы инвестициялық табыс деп жатамыз, иә, күніне қосылып отыратын ол қаншалықты қосылды деген нәрсені қазір толықтай көруге мүмкіндік бар деп естейміз. Осы қаншалықты рас және оның қандай жолдары бар? Егер жеке зейнетақысын аударып отырған адам өзінің зейнетінің хал ахуалын қалай біліп отырады?
зейнетақы мен қамсыздандыру туралы заңға сүйенсек, сол бойынша міндетті түрде біз хабарландырып отыруымыз керек салымшының жылына бір рет. Бұл сіздердің міндеттеріңіз жатады? Ол міндет. Бірақ та қазір бізде толық осындай небір жағдайлар жасалған. Енді заманауи жаңағы технология дамып келе жатыр ғой, жастар жағы өте көп қолданып жүр. iOS, Android жүйелері, ұялы телефондарға жаңағы біздің жүктеп бағдарламаларды. Иә, жүктеп сол арқылы өзінің шотын күнделікті қай кезде оған ыңғайлы қай кезде қойды бақылап отыруға болады. Бақылап отыруына болады көлемін, мөлшерін. Қолданба арқылы, иә. Бұның енді тағы қандай тәсілдер бар? Яғни, телефон арқылы бар. Телефоны міндетті түрде мысалы қорға келу міндетті емес. Электронды сайт арқылы да жаңағыдай. Сайт арқылы, телефон арқылы. Сайт арқылы бізде біздің сайтымыз бар. Сол сайт, иә, сол сайтқа кіріп білсе болады. Одан кейін жаңағы халыққа қызмет көрсету орталықтары бар ғой. Қазір электрондық цифрлық қолтаңба деген бар. Сол алса сол арқылы да кіріп білуге болады. Енді тағы бір сұрақ туындайды. Бұл енді электронды жүйеге мүмкіндігі бар адамдарға ғой. Енді мысалы егер адам белгілі бір алыс өңірлерде тұратын болса, оған мысалы пошта арқылы да жіберу мүмкіндігі бар. Болады, мүмкіндігі қарастырған. Яғни оған тіркелу керек, иә? Электрондық жаңағы email почтасы арқылы мен қосып өтсем болады. Сол арқылы да білуге болады, және де жылына бір рет хабарландыру тәсілі, мысалы, ол нені таңдайды. Егер де ол шалғай жатқан жаңағыдай ауылда тұратын болса, пошта кез келген жерде енді қазір желісі өте дамыған ғой, ол арқылы да болады. Ол сол тәсілді таңдау керек, пошталық байланыс арқылы. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында барлық мүмкіндік бар. Пошта арқылы да электрондық нелерде. Егер да ауырып, мысалы жағдайы келе алмай жатқан жағдайда да біздің нелеріміз жаңағы мобильді кеңсе адамдарымыз апарып беріледі. Бұл тек қана ақпаратты апарып бере ала ма, жоқ зейнетақыны да апарып бере ала ма? Иә, ауырып тұра алмай жатқан адамға зейнетақысын да қолына апарып береді. Өте барлық жағдай жасалған. Өте ыңғайлы жасалған екен. Енді қазір біздің жаңағыдай кең өңірлік желіміз бар. Біздің 18 филиал, оның ішінде 231 жаңағыдай қызмет көрсету орталықтары бар. Шалғай жатқан аудан орталықтарында ашылған, сол жерге келіп жаңағыдай бір рет келісімге отырса, электрондық немесе өзіне ыңғайлы, енді шалғай жатқан жүйелі түрде ақпараттарын алып тұруға болады. Иә, барлық қызмет түрі көрсетіледі. Енді тағы бір сұрақ бар екен көрермендердің тарапынан. Ендеше келесі кезекті осы көрермендерден қойылған сұраққа берсек. Мен Ақтау қаласынан едім. Иә, тыңдап тұрмын. Айта беріңіз. Менің жолдасым 53 жастан 5 баланың несімен пенсияға шығып еді. Сол зейнетақы қорынан қанша пайыз алады? 32 жыл еңбек стажы бар. Яғни біздің жинақтаушы қордағы, зейнетақы қорындағы көпбалалы аналарға жасалатын жағдай туралы сұрап жатыр. Бұл кісі, яғни 5 баласымен 52 жасында зейнетақыға шыққан, 32 жылдық жұмыс тәжірибесі бар сияқты, жұмыс стажы бар. Бұл жерде былай деп жауап беруге, 5 баласы және одан да көп бала тапқан, немесе асырап алған, және оларды 8 жасқа дейін 8 жасқа жеткізген, тәрбиелеп өсірген әйелдердің 53 жасқа толғанда жасына байланысты зейнетақы төлемдерін алуға құқығы бар. Ерте шығады, иә, сонда? Иә, 53 жастан бастап. Енді қаншалықты болады дейді? Бұл кісінің енді орта есеппен есептеп шығуға бола ма? Енді ай сайын төленетін. Мен жаңа айтып отырмын, 5 баласы бар деп. Жаңа естідік қой, 5 баласы бар. 53 жастан бастап құқығы бар. Жоқ, 53 жастан бастап шығатыны түсінікті. Ол кісі шықты дейді. 53 жастан бастап мен әйелім зейнетке шықты. Енді қаншалықты қаржы алады? Ай сайын қандай мөлшерде болады дейді? Менің алатын деген. Оны нақтылап жаңа сол жердегі Ақтау қаласындағы болса, сол жерде біздің филиалдарымыз бар. Сол жердегі кез келген жаңағы неге біздің жаңағы филиал қызмет көрсету орталығына барып. Өйткені бұл өте құпия мәлімет қой, дербес. Әркім өзге. Ол кісі енді қазір айтамайды да бізге, ол қаншалықты ол жиналған зейнетақы шотында, жеке зейнетақы шотында ол кісінің қаншалықты қаражаты бар екенін біз енді қазір
білмейміз де, сондықтан оны біз айта алмаймыз қазір. Бірақ та мән беретін нәрсе, яғни адам, әйел адам көп балалы болатын болса, ол да мемлекет тарапынан ескеріледі, ол жағдайда, яғни оған... Ертерек, зейнеткерлікке ертерек шығуға мүмкіндігі бар. Бұл кісі енді 53 жасында 5 баламен шығып тұр ғой. Бірақ та енді келесі жылдан бастап, 18 жылдың 1 қаңтарынан бастап, әйелдердің жасы, ерлердің жасына теңестіріледі, 63 жаста шығады. Сондықтан да ол жарты жыл сайын қосылып отырады. Мысалы, 18 жылдың 1 қаңтарынан бастап, 58-де жарым жаста шығады. Сөйтіп-сөйтіп қосыла береді. Келесі жылы, мысалы, 19 жылы 59 жас. Солай жыл сайын жарты жылға қосылып отырады. Бұл бір жағы біздің мемлекетіміздегі халықтың санына да байланысты есептелетін көрсеткіш қой. Егер халықтың саны бұдан көп болған жағдайда, зейнетке шығу жасы да азая береді деген сөз. Демографиялық көрсеткіштер. Демографиялық көрсеткіштер есепке алынатындығына байланысты. Ұлғайып отыр әйел адамдардың жасы. Ер адамдар қарағанда әйелдердің өмір сүру жасы ұзағырақ болып тұр. Және жаңағы жинаған қаражатты аздау болып тұр. Сондықтан салыстырмалы түрде алғанда ер адамдардың жинақтаушы зейнетақы қорындағы қаражаты көбірек. Өйткені негізгі ауыр саладағы немесе негізгі жұмыстардың көпшілігі ер адамдардың мойнында болғандықтан да солай болады ғой. Әйелдер жағында 60 жасқа дейін жұмыс жасап, әйел адамдар. Өзінің болашағына көбірек қаражатты көбейтеді ғой. Көбейту керек қой. Тағы бір ауыз сұрақ қойсам, енді бұл жерден толықтай бір жүйелеп түйіндеп айтсақ, болды бағанадан бері де белгілі бір деңгейде айтылып тұр. Зейнетақы мөлшері жалпы қалай белгіленеді? Мысалы, соңғы жұмыс деген жылдарына қаралама жоғалды, яғни зейнетақының мөлшері қалай белгіленеді? Енді қалай есептеледі? Зейнетақы бағана айтып өткендей, мынау қазіргі 98 жылға дейінгі жұмыс өтілі бар азаматтар, олар ортақ зейнетақы жүйесіне де еніп тұр ғой. Олар сол үкіметтің мемлекеттің тарапынан да алады, және де болашақта базалық зейнетақымыз бар. Одан кейін өзінің жинаған қаражаты бар. Ол өзінің жинаған қаражатын дәл қазіргі уақытта өзіне ыңғайлы қылып алатын. Өзінің мүмкін жылына бір рет белгілі бір мөлшерден аспайды. Мысалы, биылғы жылы ол 937 350 теңге болатын. Ең көбі, ең көбі. Бұл дегеніміз жаңағы 30 еселенген мөлшері, ең төменгі зейнетақының. Сол мөлшерден асырмайды. Жылына бірақ рет қана осыны ала алады. Алу мүмкіндігі бар еді. Алу мүмкіндігі бар болатын. Ал енді 18 жылдың 1 қаңтарынан бастап, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан зейнетақы төлемдері ай сайын жүргізілетін болады. Ай сайын төленетін болады. Енді осы жаңалығымыз жаңалық. Яғни ол бір жылда жаңағы бүкіл ақшаны жинақтап ала алмайды деген сөз. Бір жылда жинақтап ала алмайды, иә. Енді тағы бір телефон шалып тұрған көрерменіміз бар екен. Ассалаумағалейкум, тыңдап тұрмыз, назарымыз сізде. Павлодар облысынамын, пенсияға шыққанмын. Енді пенсияға жиналған ақшамды екі бөліп аламын ба, әлде бірден алуға да бола ма? Неше рет бөліп береді, соны білейін деп едім. Жақында шыққан сияқты ғой. Қазір шыққан сияқты. Ол кісі ала алады, өзіне қалай екі бөліп алғысы келсе, екі бөліп алады. Бірақ бұл кісі 2018 жылға дейін үлгеру керек қой, иә? Үлгереді. Шығып тұр ғой, иә, 1 қаңтарында. Енді сіз Павлодардан хабарласып тұрған көрерменімізге айтарымыз, егер сіз 2018 жылға дейін әрекет жасап алып қалатын болсаңыз, сіз екі бөліп те, бір бөліп те ала аласыз. Ал 2018 жылдан бастап, иә, тіпті одан да көбірек бөлсеңіз болады. Ал 2018 жылдан бастап сіз оны тұрақты түрде әр ай сайын ғана жүйелі түрде алатын болады. Бұл жағдай белгілі бір деңгейде мемлекеттің елгері салған жанашырлығының көрінісі болса керек. Өйткені шындығында жаңа ағамыз айтып өткендей, өмірде неше түрлі жағдайлар болады. Сол кезде халықтың кез келген жағдайда оның өмірлік күнкөрісіне кепілдік болу үшін мемлекет жаңа тұрақты түрде халық кейде өз мүмкіндігін есептемей барлығын өзінің бір айлық, бір жылдық ақшасын бір күнде жеп тастап, ары қарай не істерін білмей отырады ғой. Ортақ зейнетақы жүйесі кеткен кезде бізді алмастырады. Мына 18 жылдың 1 қаңтарынан ену керек болатын шартты жинақтаушы құрамдаушы. Шартты. Ол жұмыс берушінің міндетті зейнетақы жарнасы өзінің қызметкері үшін өзінің қалтасынан өз есебінен төлеу керек болатын 5% мөлшерінде. Бірақ ол шегерілді мерзімі 20 жылдан бастап осы құрамдаушы енеді. Бұл дегеніміз енді егерде адам 5 жыл, оның ішінде жаңа 60 ай тұрақты түрде, жүйелі түрде осы жарналар осы шотқа түсіп отыратын болса, ол адамның тағы да
зейнетақысы есебінен төленіпті. Көбейеді. Зейнеткерлікке шыққан кезде оның зейнетақысы көбейеді. Яғни бір жағынан екі жақта да міндет жауапкершілік болады. Яғни қарапайым адам өз үшін де ақша аударады болады. Сонымен қатар өзінің қол астындағы жұмыс істеп жатқан адамдар үшін мекеме басшысы да ақша аударатын болады. Шартты жинақтаушы компонент құрамдаушы дейді ғой. Бұл жерде жаңағы 10%-дан бөлек зиянды кәсіптік жұмыста айналысатын қызметкерлерін бөлек тағы да оның үстіне қосымша 5% болады. Бұл, бірақ бұл екі жарнадан айырмашылығы, ол екі жарна 10%-дық жеке меншігі ғой. Және анау да 5% міндетті кәсіптік зейнетақы жарнасы да ол да жеке меншік. Бірақ бұл жерде ол мұраға қалады. Егер де ондай-мұндай болып кеткен жағдайда адам қайтыс болып кеткенде. Осы мәселені жеке сұрақ қойып қойсақ, яғни осы зейнеткер адам, енді зейнетақыға жетпей немесе сол алып тұрған сәтінде болсын, өмірден өтіп кеткен жағдайда оның ұрпақтарына мұра болу мәселесі қалай шешіледі? Соны айтайын деп отырмын. Айырмашылығы шартты жинақтаушы құрамдаушыда алмайды. Біздің эфиріміздің аяқталуына 3 минут қалды, осыны сіз жинақтап айтып берсеңіз. Мұраға қалмайды шартты жинақтаушы құрамдаушыда, жаңағы мұраға қалмайды, ал осы екі жағдайда мұраға қалады. Егер де дүниеден озып кеткен жағдайда, ол оның жекеменшік қаражаты болғандықтан оның мұрагерлеріне қалады. Әкімшілік кодексте жаңағы туысқандық деңгейі белгіленген ғой. Соған байланысты оның жаңағы зайыбына немесе балаларына туысқандық ретіне қарай. Кейбіреулерінің балалары да болмауы мүмкін. Сол кезде сол туысқандық ретті сол жерден анықтап болады, анықтаса. Сол бойынша ол мұраға қалады, ешқайда кетпейді. Ол қаражатқа ие болатын адам болса, ол қаражатты біздің қордан өзінің жолы бар. Егер де нотариус арқылы қағаздарын жаңа реттеп, 6 айдың ішінде осы алса болады қаражатын. Бірақ егер 6 айдан асып кеткен болса, онда соттың шешімімен келіп алады. Міндетті түрде, бірақ ол қаражат біз ешқайда кетпейді. Сол тұрады, сол мұрагерлеріне көшеді. Жаңа өзіңіз айтып кеткендей, енді елдің барлығында бірдей мұрагер бала-шағасы бар болуы, жоқ болуы да мүмкін. Сонда адам егер мұрагерлік жазып кеткен жағдайда да, бұл сол жазылуы қарастырылады ғой, мұрагердің хаты. Көзделген, Енді тағы уақыттың тығыздығына байланысты айтып кететін, мынандай сұрақтар негізі халықтың арасында көп екен. Мына біздің қорға жаңа сайт арқылы да келіп те байланыс орталығы арқылы байланыс орталығы бізде байланыс орталығы істейді. Толғандырып жүрген мәселелерге сұрақ жауап алады адам кәсіби түрде. Ашық есік күндері болады бізде. Басымыз қордың басшысы төрайымы жаңағыдай Нұрсызбаева Нұрбүбі Серікқажақызының жеке блогы бар. Ол кісі де осы биылдың өзінде 300-ден астам сұрақтарға жауап берді ол кісі. Соған жазылуға болады, соған сұрақ қоюға болады, немесе жаңа қоғамдық қабылдау бізде несі бар, платформасы бар. Оған да толғандырып жүрген кезген сұрақ бойынша жазса болады, келесе болады. Онлайн чат бар. Онлайн чат бар. Қандай мәселе бар? Телефон арқылы. Телефон арқылы болсын, интернет арқылы болсын. Өзі келіп, кез келген мәселеге, қиын сұрақтарға біздің мамандар жауап береді. Сіздерге келгендеріңізге үлкен рахмет. Алла сіздердің істеріңізге береке берсін деп айтқымыз келеді. Бүгінгі тақырып сіздерге де және қарапайым халыққа да өте үлкен пайдасын тигізді ғой деген ойдамыз. Сіздермен бірге болған маңызды мәселе бағдарламасы. Ассалаумағалейкум.